оқушылар сәлеметсіздер құндылық дегеніміз не құндылық ол достық кісілік яғни мейірім кісілік дегеніміз кез келген кейбір жерлерде кісілік деген бір өзіншелік деген мағынаны білдіреді бұл ондай мағына емес сыйластық имандылық кішіпейілдік салауаттылық қайырымдылық ізгілік еркіндік өнерпаздық шешендік ақын жандылық сыпайлылық мәдениеттілік шығармашылық рухани байлық махаббат сынды қасиеттер жатады құндылыққа құндылық үшке бөлінеді адамгершілік интеллектуалдық патриоттық адамгершілік сезім жеке адамның өздерімен қарым қатынасқа түскен адамдарға бір бірімен қарым қатынасқа түскен адамдар өзіне деген эмоциялық қатынас және отанға достыққа намыс борышқа деген көзқарасы яғни іі ә, бұл жерде адамгершілік дегеніміз яғни былай айтқанда тәрбиелі тәртіпті болу деген мағынаны түпнұсқаны білдіреді интеллектуалдық көшбасшылық сезім ақыл ой процесінде пайда болған жеке дара сезім терең ішкі толқыныстардың қанағат ирония және жаңалыққа ұмтылуы тәрбиеге ең қиын нәрсесі сезе, ең қиын нәрсе сезе білуге үйрету балаларды ә, сезе білуге үйрету оларға өзінің эмоциялық адамгершілік мәдениетін бере білу патриоттық ол адамгершілік сезімнің бір қомақты саласы болып табылады сенім ел басшылығы үкімет орнында халқының бейбіт өмір сүруі тынышта өмір сүруі және жарқын болашағы үшін қызмет етуді ә, білдіреді құндылықтар табиғи құндылықтар ә, жүре пайда болған құндылықтар абсолюттік жалпы адамзаттық құндылықтар ә, табиғи құндылықтар ақыл ой сезім күш жігер жүре пайда болған құндылықтар әдептілік сыпайлылық сыйластық жанашырлық кеңпейілділік ә, абсолюттік жалпы адамзаттық құндылықтар ақиқат ә, дұрыс әрекет ішкі ә, тыныштық қиянат жасамау сүйіспеншілік ыыы ә, жалпы адамзаттық құндылықтар бұл адамзаттың барлығына бірдей мәні бар табиғи мәдени рухани құндылықтар зияткерлік ақиқат адамгершілік сүйіспеншілік физикалық парыз ақтау дұрыс әрекет ә, жасау руханиға қиянат жасамау ә, эмоциялық жан тыныштығы біліп жүремін жазыламыз ә, лайк басамыз